Ассалаумағалейкум, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернетте расымен де қалай дем арада ақша табуға болатынын көрсетемін. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Дәл қазір сәтте бұл жақта хайп проект назарыма түсті. Бұл хайп проектте біз ақшамызды құйғанымызды бірден обратно шеше алады екенбіз. Сол жағымен маған қызық болып тұр, сондықтан неге көрмеске? Бұл проект Микки Маусқа связано, яғни интерфейс Микки Маус, яғни бір мультяшный проект болып табылып тұр. Бұл жақта бірінші бізге регистрация өту керек. Сілтемесін описание қалдырып кетемін. Ол жақтан бірінші бізге регистрация өтетін боламыз, яғни өзіңіздің логиніңізді жазасыз, пароль ойлап табасыз и «регистр» деген басасыздар. Ол қалай регистрация өту керектігін бұл жақта мен сияқты сіздер істей аласыздар деген үміттемін. Енді дәл сәтте қазір кіргеннен кейін сіздерге бұл жақта VIP статус таңдау керек. Мысалы, сіз қанша құйғыңыз келеді? VIP 0, енді мән бермей қойыңыздар, сіздерге счеттарыңызға 85 USDT жібереді, но бұл 85 USDT сіз шығара алмайсыз, қолдана алмайсыз, сондықтан бұлған цифрға назар аудармай қойыңыз. Так, бірінші бізде VIP 1 бар, VIP 2 бар. 5 доллар жоғары құйсаңыз, онда VIP 2 болып есептелінеді. Дәл қазір сәтте мен көп құймаймын, просто бірінші VIP 1-ді тексеріп көрейін. Ол үшін бізге только 5 USDT құю керек, сондықтан қазір «Recharge» дегенді басамын. Негізі маған 5 доллар құйсақ та жеткілікті, бірақ та Binance'та бір минусы: бұл жақта сіздер минимальный вывод 8 USDT шеше аласыздар. Сондықтан мен қазір сәтте 8 доллар құятын боламын. Так, копировать етіп аламын. Так, поиск монет, USDT деп таңдаймыз, адресі міне қойдым. «Выбрать сеть» дейді, яғни дәл қазір сәтте мен 3x-ті таңдаймын, TRC 20. И мына жерде минимальный вывод 8 USDT дейді. Жарайды, 8 USDT бастым, и все, біз шығаратын боламыз. «Продолжить» дегенді басамын. Так, қазір верификация өтіп алайын. «Ожидание подтверждения» деп тұр. Енді күтетін боламыз осы ақша қазір біздің счетымызға түскенді. Примерно 3 минуттай күтеміз, 3 минуттан кейін біздің счетымызға келіп түсуі керек. Қазір сәтте, мысалы, бізде, так, қараңыздар, достар, 1-2 минуттай өтті и счетымызда 92 USDT, яғни сәтті ақшамыз сәтті келіп түсті. Төмен қарасаңыздар, мына жақта VIP 1 менде автоматически активировать етілді. Ендігі сәттен ортадағы батырманы басамын и мына жерде «Start grabbing orders» дегенді басамын. Күте тұрамыз. Мынандай звук шықты и бізге 1 доллар 50 цент берді. Қазір осыны мен шешіп алатын боламын бірден. Міне, достар, бағана ордерді сәтті орындадық, біздің счетымызға 1 де доллар сәтті келіп түсті. Так, Микки Маус батырманы басамыз. Енді бұл жақта «Withdraw» деген батырманы басамын. Мына жерге өзіміздің TRC 20 адрес кошелегімізді қоямыз. Ол үшін мына жақта мына USDT таңдаймыз, сеть TRC 20, скопировать етіп аламыз и мына жерге қоямыз. «Confirm модификация» деген басамын. Достар, мына жерде ноль баланс деп тұр, бірақ та бұл баланс, яғни сіз торговляға жіберетін баланс, ал мына жақта выводқа жіберетін баланс, яғни сіз барлық ақшаңызды выводқа лақтырып жібереді. Ол «Withdraw» деп басқан кезде сізде уже мына жақта көрініп тұратын болады. Ендігі сәтте мына жаққа amount жазамыз, бағанағы 8 доллар 50 цент деп паролімізді енгіземіз. «Withdraw» деген басамын. Все, сәтті шығардық. Міне, счетымызда қайта 85 USDT қалды. Және, достар, бұл жақта сіздер реферальный программа арқылы ақша таба аласыздар. Ол үшін мына өзіңіздің кодыңызды, адам регистрациядан өткізген кезде осы кодты ол енгізу керек. Сол кезде сіздің артыңыздан өтетін болады регистрациядан и пополнение жасаған кезде доход, сіздің 10% доход сізге түсетін болады. Яғни нақтырақ келсек, Team рапортқа кіреміз. Мына бірінші левелде 10%, екінші левелден 0 дейді, үшіншіден 0 дейді, яғни доход жоқ екен левел 2 мен 3-те. Достар, осындай маған уведомление келді, яғни сіздің шығарған ақшаңыз мынандай сәтті шықты деп тұр. «Окей» деген басамын. Енді Binance'та тексеріп көрейік, расымен де келді ме, әлде жоқ па? Так, міне, достар, 8,5 USDT-міз сәл сәтті келіп түсті. Яғни, достар, бұл жақта таза прибыль 1 доллар 50 цент болды. Яғни құясыздар, бір 2-3 минут ішінде уже доходыңызды қайта обратно шешіп аласыздар. Өте керемет дүние негізі. Осылай, достар, сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетсеңіздер. Сіздермен мен болған Абу. Келесі көріскенше.